Бля, мен до конца урам. Гандон, я тебе говорю. Одной сөзің аз алдың ойлап қойшы. Мас екенсің. Сен үшіңіз қоя. Жоқ, келіңіз. Ертең бірден болса соттасыңыз болып келген. Түш машинадан. Машинадан түшіңіз деймін. Түсесіз бе машинадан? Жоқ, машинадан түшіңіз. Мен осы жерден секунд түсіңіз. Ақыт заман емес сізге. Сен қорқытпаңыз. Сен кімсің? Мына милицияның кенже лейтенанты. Хорошо, мен пассажирмын. Хорошо, пассажирсіз. Хорошо, пассажирмын. Не oldu? Götümüzse. Не түкіріп отырсыз? Götümüzse. Не түкіріп отырсыз? Яқа түкірген ол ғой тұрматты. Кім атыңыз кім өлі? Асқар өлі? Медосвидетельствование На өтесіз каком бар ма? основании? Сізді бияққа алып келішті. На каком основании? Все. Я сидел пассажиром. Гандон, я тебе говорю. Көнбеңіз. Раз на раз çıkma anda духым жетсе, сука. Мен бір туғандарыма айтпаңыз, мақұл ба? Ты нахуй. Смотри, мен свою жизнь посижу на тебя, сука. Смотри, айда тебе готым головой, сука. Сильный вам учер. Пидорас. Автомашину ударили на штрафную стоянку. В отношении водителя составили протокол о правонарушении. А я еще раз напоминаю, уважаемые водители, пьяный водитель – это потенциальный убийца.